Бүгін Түркістан қаласының әкімі Нұрбол Тұрашбековтің қала тұрғындарына есеп беру жиыны өтті. Шаһар басшысы өткен жылы атқарылған жұмыстарына шолу жасап, 2023 жылдың жоспарларымен бөлісті. Түркістан қаласының Сауран және Яссы секторларында бастау алған есеп беру жиынына келген халықтың қарасы көп болды. Осы кездесуді пайдалана отырып, өздеріңізге қаладағы болып жатқан кәріз жүйелерін жүргізудегі жол мәселесіндегі, қоғамдық көлік мәселесіндегі түсіністікпен қарап отырғандарыңыз үшін алғыс білдіргім келеді. Алдағы уақытта бұл жұмыстар міндетті түрде қалалық бюджет, облыстық бюджет есебінен 23-24 жылы толыққанды орындалады. Біздің қазіргі таңдағы ең негізгі мәселеміз ол біздің кәріз жүйесін жүргізіп, біздің жолдарымызды, аяқ жолдарымызды қанағатты жағдайға жеткізу. Сонымен бірге қоғамдық көлікті толыққанды қанағатты жағдайға жеткізуге жұмыстар жүргізуіміз қажет. Есепті кездесуде халықтың айтқан мәселелері толығымен қамтылып, барынша шешу жолдары қарастырылды. Дегенмен көпшілік тарапынан айтылған кей пікірлер қала мәдениетінің қалыптасуы биліктің нақты тірлігімен өлшенетінін саяды. Бұл ретте азаматтардың ызасын тудырған шаһардағы өзекті мәселелердің шешу жүйесі қалыптаспай, әкімдіктің мәдениет тұрғысында ақыл айтуы орынсыз дейді тұрғындар. Менің айтқаным, біздің көшемізде мына адам тұрған заманда олай батпа. Және светіні жоқ. Сәл күнде шығайын десе, болмыз деген батпақ, аяқтарындағы аяқ киімдері батпаққа барылған. Өзі орында айтып отырсыз, аяғымызлай, аяғылай болған қайдағы мәдениет тұр деген сияқты. Жолдарымызды қанағатты жағдайға жеткізу мен бірінші кезекте. Кәріз жүйесімен қамтамасыз ету, қоғамдық көліктерімізді қанағатты жағдайда жаңалату, былай айтқанда. И жиілету маршруттарын. Онда бір мәселе. Вот, сол айналып келгенде осы негізгі үш мәселені біз атқаратын болсақ, қалған мәселелердің бәрі күнделікті жұмыста жасала береді. Есеп беру жиынына ағылып келген халықтың қала әкіміне қойған сұрақтары да, жоспарларына қосқан үлестері де көп болды. Атап айтар болсақ, қала тұрғындары қоғамдық көліктер саласына тоқталып, осы мәселені шешу жолдарын талап етті. Үстіміздегі жылы 46 қосымша жол мекемелері өз есебінен жаңа көлікке жаңартатын болады. Соның нәтижесінде бір шама біздің бағыттағы көліктеріміз айтады, атап өтетін болсақ 9-ші, 9-а, 5-ші, 5-а маршруттарымыз бағыттағы көліктеріміз жаңарады, қосымша 16-ші бағытты ашу жоспарлануда. Жиын аяқтала салысымен қала әкімі маңызды мәселелері бар қала тұрғындарына жеке қабылдау өткізді. Кездесу барысында бірнеше сұрақтар қойылып, мәселелерді шешуге барын салатынын жеткізді. Ержан Смағұл, Ердәулет Сағындық, Аймақ ақпарат агенттігі.